Балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Өз көзіме өзім сен алар емеспін. Сен тағы ауылға жаяу бара жатырсың ба? Иә, бұл жолы қандай апатқа ұшырадың? Сенде өзі ұят бар ма? Сен неге Анна тәтені ауруханадан көлікпен алып кетпедің? Оны үйге велосипедке отырғызып апаруға тура келді, өзі нашар жатқанда. Ей, Татьяна, не болды? Ақырын байқа. Саған не болды? Сабира, Су ішіп ал, есіңді жейдің ба? рахмет. Апам қалай? Мен ауруханаға бара алмадым. Анна тәтенің жағдайы соншалықты жақсы емес. Велосипедпен жеткіздік ау әйтеуір. Көлік қайда? Радионы алып кетті. Қалай алып кетті? Сенің күйеуіңнің ұяты жоқ екен. Менің енді күйеуім жоқ. Қалай жоқ? Радионға бірдеңе болып қалды ма? Радионға ештеңе де болған жоқ. Бұдан былай менің күйеуім жоқ деймін. Түсінбедім. Ол менімен ажырасып кетті. Татьяна, доғар, осы жылағаныңда жетер. Саған қазір қатты уайымдауға болмайды. Бәрінен айырылдым, Сабира. Түсінесің бе? Бәрінен айырылдым. Болды, жылама. Өзіңді қолға ал. Менде енді күйеу де, ақша да, болашағым да жоқ. Түгім жоқ. Балаларым менің, қатты толығып тұрмын. Бірнеше сағаттан соң отандарыңды көресіңдер. Ата мекенімізді, Кореямызды көресіңдер. Теңіз ауасымен демаласыңдар. Өз тілдеріңді естейсіңдер. Анаң екеуміз сендер үшін дұға етеміз. Иә. Қане құшақтайыншы. Қане мен де сендерді құшақтайыншы. Ұлым мен. Анашым, денсаулығыңызды күтіңіз. Ұлым, Костя, бәрі жақсы, жақсы. Сізге не алып келейін? Маған топырақ алып кел. Ғарыш жерінен бір уыс топырақ ала кел. Басқа ештеңе керек емес. Сіздерді қимай тұрмын, алаңдап тұрмын. Қайдағын айтпашы, қызым. Сенің жазылып келетініңді білемін. Керемет той жасаймыз. Маған немере сыйлайсың.
Ал мен оларды әлдейлеймін. Ира, жақсылап емдел. Костя, бір-бірлеріңді қадірлеңдер. Ал балаларым, жолдарың болсын. Аман сау, оралыңдар. Рахмет сіздерге. Барлық жақсылықтарыңыз үшін рахмет. Егер біз қайта көріспей қалсақ, Қой, олай деме. осындай отбасым бар. Өлсем, армансыз кетермін. Болды, шығайық. Көлік келді. Анашым, не болып қалды? Сендер бара беріңдер. Жүре беріңдер. Біз осында қалайық. Әйтпесе Анна жылап жүрер. Сосын мен жылаймын, сосын Ира жылайды. Ираға толқуға болмайды. Ой, жоқ. Жолда шығарда жылаудың қажеті жоқ. Үйде қалыңдар. Анашым, денсаулық шынымен жақсы ма? Бәрі жақсы. Костя, барыңдар, кешігесіңдер. Қош болыңдар. Анна, қалайсың? Тәуірмін. Олар Сеулге дейін қанша сағат ұшады? Әуежайға дейін 2 сағат, сосын жүктерін рәсімдегенше тағы 2 сағат, бар жоғы 6-7 сағат. Әлі 10 сағат бар екен ғой. Шыдармыз. Анна, қызау не деп отырсың? Әмина, бәрі жақсы. Жарайды. Мен Маринаға қоңырау шалдым. Ол қазір сені алып кетеді. Тыныш үйлеріңе барыңдар, бәрі жақсы болады. Тоқташы, кетпеші. Мен қатты қорқып тұрмын. Жас баладай, неден қорқасың? Маринаға әкесінің менімен ажырасып кеткенін қалай айтам? Қалай? Иә, түсінем. Сен бәрін жақсы түсіндіре аласың. Қажетті сөздерді де тауып айта аласың. Өтінем. Менің қандай қатысым бар? Енді көмектесші. Әйтпесе мен не істерімді білмей тұрмын. Қазір өзенге секіріп кетейін бе? Қайдағын айтпаш. Білесің бе? Мен тіпті психологқа да бардым. Қызыммен қарым-қатынасымды қалай жақсартуға болатынын сұрадым. Ал ол маған жалпы балалармен дұрыс сөйлесуді білмейсің деді. Айтарға сөзім жоқ. Анашым, Сабира тәте, не болып қалды, бәрі дұрыс па? Марина, қызым, Сөйлесуіміз керек. Сіздер мұнда не істеп жүрсіздер? Бәрі Ирина мен Костяны шығарып салуға кетті. Тоқташы. Қазір Сабира тәтең саған маңызды бірдеңе айтады. Кім, мен бе? Менің әкеме бір нәрсе болып қалды ма? Жарайды. Марина, мені мұқият тыңдашы. Ой, Амина. Не болды, қызау? Мен өмірде бірдеңеден қателестім. Радионға дұрыс тәрбие бере алмадым. Ол Костя мен Иринаны шығарып салуға келер деп, соңғы сәтке дейін үміттеніп едім. Радионың не ойлап жүргенін қайдан білейін? Мен Настя Юнмен кездескенде оған не деймін? Ол үшін оның алдында қалай жауап беремін? Не дейсің? Кіммен кездеспексің? Настя Юнмен бе? Мен онымен міндетті түрде кездесемін деп ойлаймын. Настя Юнның қайтыс болғанына 35 жыл болды. Қайдағын айтпаш. Мен Настяға радионың тас жүректілігін қалай түсіндіремін? Ол сұрайды ғой. Міндетті түрде сұрайды. Болды. Жинал. Қазір ауруханаға барамыз. Жоқ, ауруханаға бармай. Барғым келмейді. Мынаның қырсығына, я. Амина. Радио мен Бауыржан өздерінің ағайынды екендерін білмейтіні жанымды жеп жүр. Олардың білмегендері де жақсы шығар. Радионға айттым. Ол маған сенбеді. Енді бұл туралы қозғамай-ақ қояқшы. О, Василий атай келді. Петя, Миша үшеуі сөйлесіп болсын, сосын ауруханаға барамыз.
Настя Юнның тілегі орындалғанда ғой. Оның балаларын бір-бірінен айырмағанымызда ғой. Олардың өмірі басқаша болар ма еді? Енді алдына барғанда Настя Юнге не деп айтам? Маған мынау оңнап тұрған жоқ. Өліктермен кездесу дегенді қайдан шығардың, а? Ой, Амина. Балаларыма дұрыс тәрбие беру үшін барымды салып ем, ал ағасы інісіне қол көтерді. Родион? Ай, немерем ай. Жарайды. Костя мен Родион ұстасып қалыпты. Отбасы болған соң әртүрлі жағдай болады ғой. Бүгін араз, ертең тату. Өзіңді көріп тұрсың ғой, татуласпат. Тіпті Костя мен Иринаны Кореяға шығарып салуға келмеді. Михаил, мүмкін мен Родионмен сөйлесіп көрейін бе? Жоқ, құрметтім Василий. Сіз ештеңе білмейсіз ғой. Родион тек ағасына ғана қол көтерген жоқ. Аяғы ауыр елінде шапалақпен тартып жіберді. Онсыз да өмірмен арпалысып жүрген Иринаны да итеріп жіберді. Сонда ол менің қаныма тартқандағысы ма? Мен де жас кезімде сонда елірген, өзімшіл болғанмын. Қойыңызшы, Василий ағай, сіз бе? Ешқашан сене алмас едім. Әй, сендер білмейсіңдер ғой. Байғұс әйелім қайтыс болды. Ұлымнан айырылдым. Оның ғашығы да қайтыс болды. Мен бәрін жоғалттым. Қайтесіз енді, құрметтім Василий. Өлгендер қайтып тірілмейтінін, өткен уақыттың қайтып оралмайтынын білгенімді ғой. Сонда Родион да сондай жалғыздықпен күн кеше ме? Керек емес. Тек немерем менің тағдырымды қайталамаса екен. Болды. Василий ағай, осы қайғырғаныңыз жетеді. Болды. Ананы ауруханаға апаратын уақыт болды. Халі нашар. Балалар үшін әбден уайымдады. Жүріңіздер. Марина, сен енді үлкен қызсың. Сенің жасың нешеде? 16-да. Көрдің бе? Бақандай 16-дасың. Яғни сен ересек адамсың. Менің әкеме бір нәрсе болды ма? Сәбира тете. Әкеңнің қалы жақсы. Аман сау. Олар анаң екеуі енді бірге тұрмайды. Қалай сонда? Түсінбедім. Енді кейде ересек адамдар өмірлерін өзгерткісі келеді. Сонда олар ажыраса ма? Иә, қысқасы солай. Олар бүгін ажырасты. Сонда бұдан былай әкем мені жақсы көрмей ме? О не дегенің, Марина? Әкең сені жақсы көреді. Ол тек қатты шаршаған. Иә, бәрін түсінем. Менің анам мен әкем Кореяда жиі ұрсатын. Олар бір-бірлеріне жалыққан. Жарайсың. Бәрін дұрыс түсінді. Сізге де рахмет, Сәбира тете. Мұның бәрін неге маған түсіндіріп жатқаныңызда белгілі. Сонда неге? Өйткені сіз Бауыржан ағайдың әйелісіз, ал Бауыржан ағай маған бөтен адам емес. Солай ма? Не? Кешіріңіз, Родион Михайлович. Сіздің картаңыз бұғатталған. Қолма-қол ақшамен төлей аласыз ба? Жақсы, қазір. Сенікі ме? Жоқ, мен ондайды тақпаймын. Сіз менің туған ағамның кім екенін білем дегіңіз келе ме? Білем. Өте жақсы білем. Ол өмір бойы сенің жаныңда жүр. Сен өзенге батып бара жатқанда сені өлімнен құтқарып қалған. Кейін есейгенде де сенің жаныңда демеу болған. Кейін сендер бір қызға ғашық болып, ол соны таңдаған. Менің ұлым.
сонымен Эмма, сенің үлкен ағаңды менің бауырыма басқан еді. Демек менің ағам болған екен ғой. Үнемі соны сезетін. Марина, сен неге Бауыржан ағайды есіңе алдың? Марина, қызым, Бауыржан ағам саған бөтен адам емес дегенді қайдан шығардың? Родион Шин, сенің әкең, ол сені жақсы көреді. Бауыржан ағай менің туысқаным. Жоқ, Мұны саған кім айтты? Мен бәрін өзім білдім, анашым. Олай болуы мүмкін емес. Тоқташ, Марина, сен не білесің? Міне, мынаны білемін. Бұл заттың қатысы қанша? Қане берші. Ал Бауыржанның тұмар ғой. Я, мұнда басқа әріптер жазылған. Н және Л. Ол Николай Ли. Ол Василий атаның ұлы. Менің әкем мен Бауыржан ағайдың әкесі. Не? Сен не дедің? Бауыржан ағайда да дәл осындай тұмары бар. А және Ю әріптері. Анастасия Юн. Ол Бауыржан ағай мен менің әкемнің анасы. Түктісін сен бермасын. Анашым, мен бәрін түсіндім. Бауыржан ағай мен менің әкем олар ағайындылар. Бірақ бұған ермек сенгісі келмейді. Шоштып жібердің ғой, Марина. Қиялың керемет екен. Осындайда бос сөз болады екен ау. Бауыржан мен Родион ағайынды. Сенбесеңіздер қойыңыздар. Мен бірақ айтқаным бәрі рас. Анна, біз сені ауруханаға сүйреп апарайық пенді? Айттым ғой, Миша. Мен еш қайда да бармаймын. Сен қашып кеттің. Қазір дәрігерлер іздей бастайды. Жүрегің 2 рет тоқтап қала жаздады. Баланың ісін істемеші. Мен жақсарып қалдым. Тәуірмін. Одан да картадан Костя мен Ираның қай жерде ұшып бара жатқанын көрейікші. Қане, қай жерде кетіп бара жатыр екен? Ал, Сеулге дейін 4225 шақырым қалыпта. Керемет. Олар біраз жолды ұшып өтіпті ғой. 4,5 сағаттан кейін әуежайға қонады. Әйтеуір, бір күні екеуміз де, Миша, міндетті түрде отанымыз Кореяға барамыз. Міндетті түрде. Бірге балаларымызбен, немерелерімізбен бірге барамыз. Осының бәрін жақын арада Костя мен Мира өз көздерімен көретін болады. Біз енді 4 сағат отырамыз ғой. Мен барып шай қояйын. Жақсы. Жақсы. Білесің бе, Миша? Мен саған мұны көптен бері айтпап едім. Мені кешір. Сенің қасымда бар болғаның үшін тағдырыма шексіз ризамын. Мен сені жақсы көрем. Қымбаттым менің. Мен де сені өте қатты жақсы көрем. Өмір бойы жақсы көрдім. Бүкіл өміріміз ұзақ, күрделі, әрі бақытты болды. Кореяда тұрмасақ та, мұнда өз отанымызда достарымызды таптық. Сондықтан мені осында жерлеңдер. Олай деме. Біз әлі де өмір сүреміз. Жарай ма? Миша, маған уәде берші. Мен аяқ асты өліп кетсем, Костяға мені жерлегеннен соң ғана хабарлашы. Өтінем. Не деп отырсың, Анна? Мені қорқытпаш. Одан да ауруханаға барайықшы. Жоқ, Миша. Ауруханаға бармаймын. Жоқ. Жоқ.
Марина, сәлем. Әкем сенен НЛ деген әріптері бар тұмарыңды көрсетуді сұрады. Жарайды, көрсетем. Бірақ қазір емес жарай ма? Марина, сен жылап отырсың ба? Сені кім ренжітті? Мен ата-анам ажырасып кетті. Солай де, бұл жаман екен. Өте жаман, өте жаман. Түсінемін. Бір күні анау заттарымызды жинап, мені қалаға алып кетті. Мен қатты қорықтым. Жылап жүрдім. Мен де қорықтым. Өте қиын. Саған ән айту керек. Мен мысалы ешкім жоқ жерде әндетемін. Сөйтіп жеңілдеп қаламын. Мен саған бар құпиямды айтып қойдым ғой деймін. Қандай ән айту керек? Мен қазақ әндерін айтамын, ал сен кәріс әндерін айтуың керек. Мен соны бір фильмнен көрдім. Онда бір кәріс отырып, ариран, ариран деп әндеткен. Мен ол әнді білем. Қазір мен бастаймын. Сен жалғастыр, ме? Жарайсың. Ариран, ариран, аририон, ариран, когиро, номаганда. Арирахан, ариран, арахарио, арирахан, когиро, номаганда. Негізі, мен сендермен жақсылап сөйлесейін деп ем. Не болып қалды, тыныштық па? Осының бәрін ойлағандан жынданатын шығармын. Басымызға бәле болды ау. Нені айтасың, кім бәле болды? Жақсы, онда тыңда. Мысалы, Марина Шин. Ол биыл 11-ші сыныпқа барады. Ол мектебі қалада, өзі осында болған соң сабаққа бармай жүр. Оны қалаға кім апарады? Қайда тұрады? Қалада оған кім қарайды? Марина не қатысы бар? Әрине, оны күнделікті апарып әкелуге болады, бірақ бұған әжептәуір ақша керек қой. Не айтып кеттің, Сәбира? Қазір қазан айының басы. Татьяна мамырдың соңында босанады. Ол дереу тіркеуге тұру керек. Не айтып тұрсың сен? Бәрі дұрыс па сенде? Босанғаннан кейін балаға жаялық, жейде, бесік сатып алу керек. Сатып ала аламыз ба? Біз неге сатып алуымыз керек? О, радионың мәселесі ғой. Радионың деймісің? Ол сенің балаң емес пе? Демек, сенің мәселең, біздің мәселеміз. Сен қандай да бір шіркей жағып кеткен ба бүгін? Татьяна деген шіркей, әдемі шіркей, сенің балаларыңды дүниеге әкелетін шіркей. Сәбира, оның әрбірден соң күйеуі бар. Болған. Енді жоқ. Ол бүгін Татьянамен ажырасып кетті. Қалай ажырасып кетті? Ажырасып кетті ме олар? Ал сен қалай ойлап едің? Радион балалардың өзінікі емес екенін біліп қойған. Ал оған біреудің балаларын жетектеген әйелдің қажеті қанша? Түсінікті. Кетіп барасың ба? Ал мен не істейін? Тоқалың мен балаларыңа бөлме дайындап қояйын ба? Қойсаңшы болды, Сәбира. Не болды? Арманың орындалды. Енді сұлу Татьяна сенің әйелің болады. Бәлкім маған жапсарлас бөлмеге көшіп кету керек шығар? Сендерге кедергі жасамайын. Бақытты болыңдар. Татьяна? Сен қайда болдың? Неге Аннаны алып кетуге ауруханаға келмедің? Кешіріңізші, мен кінәлі екенімді білем. Сен Костя мен Иринаның бүгін Сеулге кетіп қалғанын білесің бе? Тіпті шығарып салуға да келмедің ғой. Үлгере алмадым. Өкінішті. Сендер радион екеуің бөтен адамдар сияқтысыңдар. Не аналарыңа, не іні келіндеріңе алаңдамайсыңдар. Ал енді күйеуің қайда? Білмеймін. Біз ажырасып кеттік. Не?
Бүгін ажырастық. Енді мені қуып шықсаңыздар да болады. Сен не деп тұрсың? Радион мені тастап кетті. Ол қайта үйлене алады. Ал мен енді сіздерге бөтенмін. Енді Марина екеуміздің баратын жеріміз жоқ. Сіздерде тұра тұруға бола ма? Татьяна. Құдайма, не деген сұмдық? Бұл қателік. Бұл сендердің үйлерің. Радион қайтып келеді. Жоқ, әке, радион қайтып келмейді. Не деген адам еді өзі? Не істеп жатыр? Тек Танечка. Аннаға ажырасқандарың туралы айтпай қойшы. Жүрегі жарылып кетеме деп қорқам. Әрине. Мен айтпаймын. Бәрін де түсінем. Апаңа арнап, жеміс теруге көмектесші. Маған тұмарларыңды беріңдерші. Мен әкелеріңмен сөйлесуім үшін тұмарларыңды уақытша тұрайын. Мен бәрін түсініп қойдым. Мен Сабира тетеге бәрін айтып едім. Күлді. Ал анам айтып едім, түсінбей қойды. Сен нені біліп қойдың? Бұл тек біз үшін ғана емес. Барлық туысқандарымыз үшін маңызды. Қашан бәрін айтасыздар? Сен көп замай барлығын білетін боласың. Міндетті түрде. Аз уақыттан соң ұшақ қонады. Костя мен Ира отанын көреді. Анна, болды жетер. Ауруханада машина келе жатыр сені алып кетуге. Амина, тынышталшы. Бармаймын. Сәлеметсіз бе? Апа, сізді алып кетуге ауруханаға бара алмағаным үшін кешіріңізші. Костя мен Иринаны да әуежайға апара алмадым. Сұлуым-ау, неден қолың тимеді? Дөңгелек жарылып кетті. Қосымша дөңгелек болмады. Татьяна, қажет емес. Сен кінәлі емессің, білем. Дөңгелектің де қатысы жоқ. Бәрі радионнан болды ғой. Дұрыс айтасыз. Жыламашы, Таня. Өзіңді, балаңды ойла. Бізді кешіріңіздерші. Сен бізді кешір. Ұлымыз үшін кешір. Анна, саған ауа керек. Жүріңдер, аулаға шығайық. Көлікті сонда күтетірек. Сеулге бір бағытқа ғана билетке тапсырыс бересің. Билетті өзіңізге ғана алайын ба? Иә. Енді жалғыз басты бойдағы азаматпын. Бәрінен жалықтым. Жаңа өмір бастағым келеді. Бұл жерден бір жола кетем. Барлық телефон нөмірлерінде, байланыстарымда, құжаттарда құрт. Оқтың ба? Жарайсың. Сен әрғаша мені бәрінен артық түсінетінсің. Мен мұныңды ұмытпаймын. Иә. Мен саған сенім хат жаздым. Үйді сатып, ақшаны жаңа шотыма аударасың. Мынау саған
ешкімге тіс жармағаның үшін. Егер туыстарыңыз іздеу жариялап менен сұрастыратын болса ше? Есінде болсын. Сенің өміріңде радионшин деген болмаған, ұқтың ба? Ешқашан. Кіруге бола ма? Василий ағай, әрине келіңіз, мен сізді күтіп отырғам. Тұрмай-ақ қой, балам. Келіңіз. Қалың қалай? Құдайға шүкір. Жазылып қалды аяғым. Василий ағай, мен сізге мынаны көрсетейін деп ем. Аю деген палуанның адал жеңісі. Бауыржан Қыдырәлиев таэквондодағы қазақ аюы. Иә. Бұл сенің алғашқы жеңісің бе? Бұл мен алғашқы жекпе-жегім ғой. Айтшы, балам. Осы тұмар сенде баяғыдан бар ма? Иә, мен туғаннан бері бала кезімнен бар. Онда мен де саған мұнаны көрсетейін. Мәссаған. Шынымен бірдей екен. Тіпті мына артындағы yin-yang белгісі де сәйкес келіп тұр. Аю. Анастасия Юн. Анастасия Юн? Оның маған қандай қатысы бар? Саған оны Әминамен оның құрбысы Анна Шин айтқаны жөн болар. Жоқ, Василий ағай. Маған бұл жайында өзіңіздің айтып бергеніңіз дұрыс. Сіздің аузыңыздан естігім келеді. Сонда Анастасия Юн менің анам ба? Иә. Әкем кім сонда? Николай Ли. Менің ұлым. Мен сендердің алдарында өте күнәлімін. Мен ұлымды сүйіктісінен айырдым. Сеулге алып кеттім. Ол онда қатты ауырды. Мүгедек боп қалды. Сосын қайтыс болды. Ал Настя босанып жатып қайтыс болды. Сонда мен сіздің немереңізбін ба? Кешірші мені, Бауыржан.
Бәрі жақсы, Василий ағай. Қалай болғанда да, тіпті солай болған күннің өзінде де ештеңе өзгермейді ғой енді. Мен қазір жасым 35-те. Анам бар, Құдайға шүкір. Үлгі тұтар әкем болды. Мен қазақпын, өз отанымдамын. Дұрыс айтасың, ұлым. Сен мақтанатындай байлығың бар. Сенде керемет атанаң, отаның, ұлы Қазақстан бар. Қандай қан, тамырыңды бойлағаны маңызды емес. Қанның 4 ақтауы бар ғой, Василий ағай. Бар жоғы, бүкіл әлем бойынша. Және резус факторы да екеу, оң және теріс. Балам, сен не айтып кеттің? Мен осында маған қан құю керек болғанда, бүкіл ауылдан маған тек бір адам қан берген. Сенің әнің ба? Иә, Родион Шин. Сағат қанша болды? Қызық. Ұшақ Сеулге қонды мекен? Иә, қонды. Костя мен Ира бізбен қашан байланысқа шығады екен? Өзіміз байланысқа шығып көрейікші. Міне. Костя. Ұлым. Ирочка, қызым менің. Қалдарың қалай? Анашым, өздерің қалдарың қалай? Иә, біз жақсымыз. Қалай ұшып жеттіңдер? Ирочка қалай? Менің жағдайым жақсы. Неткен әдемі қала. Біз бақыттымыз. Бір-біріңді бағалаңдар. Иринаның жазылуына тілектеспін. Сендерге ұзақ ғұмыр тілеймін. Міндетті түрде. Бәрі жақсы болады. Байланыс үзіліп барады. Анашым, қалыңыз жақсы ма? Мен жақсымын. Сендер уайымдамаңдар. Иә, бәрі жақсы. Міне. Үлгердім ау. Ұшып жеткендері жақсы болған екен. Мен барып шай әкеле қояйын. Миша. Мен тоңып барам. Өрнегі бар. Жамылғымда кеп берші. Мен өзіммен бірге алып кетем. Жарайды. Ол қайдет? Сөреден қарашы. Таппасаң, жоғардағы сөрелерден қара. Міне, осымен бітті. Анна. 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 Анна.
осылай боларын білгем. Жаңа Аннаның бөлмесіне бір көгершін ұшып кіріп, қайта ұшып кетті. Қош бол, Анна. Көршім мені. Құрбым мені. Жаным мені. Хатты. Оқыш оны. Балаларымыз радион мен Раушанның басына кешкендер туралы жазды. Костяға хабарлау керек. Анна менен өзін жерлегеннен кейін ғана Костяға хабарлауымды өтінген. Мен уәдемде тұрам. Анна солай десе. Мені. Енді менің Аннам жоқ. Анна!